армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды хабары. Біз бүгін темір жолдағы қызмет саласы туралы айтатын боламыз. Ал студиямыздың қонағы жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының президенті Нұрдәулет Қилыбай мырза. Қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істеудеміз. Бізге хабарласып, өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Біздің тікелей эфир телефоны 553-710. Сонымен Нұрдәулет мырза, жуырда теміржол вокзалдарында жолаушылар мен жүктерді тексеру жүйесі қосылмақ екен. Осы жөнінде не айтасыз? Жалпы бұл қандай ерекшелік болмақ және бұл қандай қажеттіліктен туындаған жаңашылдық? Ең бастысы, қазақта сақтықта қорлық жоқ дейді ма? Ең бастысы бұл жерде біздің азаматтардың қауіпсіздігі. Әлде бұл жерде басшылығында айта кететін нәрсе, тек қана вокзалдың ғимаратының іші туралы жүріп жатқан мәселе. Егер мысалы жолаушы вокзалға кірмейміз, сырт қапталындағы дала арқылы вагонға барамыз десе, өздері ерікті, онда ешкім тексермейді оларды. Тікелей вагондарына барады, отырады. Негізінде Қазақстан Республикасының заң туралы, көлік туралы заңына сәйкес 25-ші бабы бар. Сол заңда бәрі осыны қарастырылған, бұл заңның талабы. Біздер шынымды айтсақ, Алматы қаласында тесттік режимде бұл жұмысты өткізгенбіз осы сейсенбі күндері, кешегі алдын күндері. Ешқандай ол жерде байбаланға салып қорқатын еш нәрсе жоқ. Қалыпты жағдайда өтті. Қалыпты жағдайда бәрі өтті. Және де бұл жерде тағы да бір айта кететін нәрсе, бәрін бірдей жаппай тексерілу болмайды. Болады, егер қызыл немесе сары қызыл террористік деңгейді жариялаған кезде ғана. Әрине, біз ондай деңгей болмайды деп сенеміз. Егер сары деңгей немесе ол деңгей болмаса, тек қана күдікті адамдарды ғана тексеретін болады. Бәрін бірдей тексермейді. Егер жолаушының вокзалдың ішіне кіруге керек болмаса, онда вокзал дайналып өтсін, вагонына отырсын, ол жерде ешкім. Демек, перронға бірден өтіп кетсе, онда тексеру ешқандай болмайды. Демек, бұл біздің азаматтарға ешқандай қолайсыздық, немесе бір ыңғайсыз жағдай туғызбайды. Бұл жұмыс, біздер айта кететін нәрсе, бірнеше ай бұған дайындалдық, арнайы жұмыс тобын құрдық. Ол жұмыс тобының ішінде біздің мекеме басшыларының бәрі кірді, соған қатысты. Егжей-тегжейлі жан-жақты қарадық. Кеше Алматы қаласында тексеріп көргенімізде кейбір ақаулар арасында да болды, оның бәрін біздер жасап, қазір дайынбыз жүргізуге. Енді кеше ғана өкінішке қарай Астана қаласының темір жол вокзалында кішкене сондай қауіпті бір жағдай болды, оны халық білет, көрді, әлеуметтік желілерде көп таралды. Осыған байланысты қазір Қазақстан темір жолының басшылығы қандай шара қолданып жатыр? Бұған кім жауапты? Жалпы алдағы уақыттағы шаралар қандай болмақ? Өкінішке орай кеше сондай жағдай болды Астана вокзалында. Құдайға шүкір, адам аман. Ол үшін арнайы комиссия құрылды кеше басшылықтың бұйрығымен. Қазір комиссия соның жан-жақты зерттеп жатыр, өзінің нәтижесін шығарып айтатын болады. Енді алдағы уақытта білетін боламыз дейсіз ғой. Енді тікелей өзіңіздің салаңызға келсек, жолаушылар тасымалы қызметіне байланысты. Сіздердің акционерлік қоғам алдағы уақытта қандай жаңашылдықтарды енгізбек, қызмет сапасын қалай көтермек, қандай жоспарларыңыз бар осы 2017 жылға және алдағы уақытқа? Соны бір қысқаша айтып кетсеңіз. Енді біздерде қазір жыл сайын жолаушылар тасымалының саны көбейіп бара жатыр, жолаушылардың саны. Ол дұрыс есептейміз, мысалы 2016-та 2015-пен салыстырғанда 6% өсті. Енді 6% деген былай айтқанда кішкентай сан сияқты шығар. 20 миллион 300 мыңға дейін өсті. Яғни жолаушылардың теміржол саласына деген сенім артып келе жатыр деп сенеміз. Ендігі мәселе біздер жаңа стандарттар енгізу. Еуропа мемлекеттерінен қарап, солармен тәжірибе алмасып келдік. Ол біздің жол серіктерді оқыту, ол пойыздардың ішінде жаңа стандарттар енгізу, жаңа сервистің түрлерін енгізу. Енді Нұрдәулет мырза, бізде қазір телефонмен хабарласып отырған көрермен бар екен. Соған кезек берсек, сосын сұхбатымызды ары қарай жалғаймыз. Сіз тікелей эфирде, сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Сізге бір сұрағым бар еді. Қарағанды бағытынан жаңағы пойыздарды неге қысқартты, соны сұрайын деп едім. Алматыға, Жезқазғанға. Қазір Қарағандыдан үш ақ бағыт бар: Мәскеу, Омск. Бұта қалған пойыздар неге қысқартты, себебі неде? Жақсы, рахмет.
Қарағанды қаласынан ба? Иә. Қарағандыдан дейді. Қарағандыдан. Немесе Қарағанды қаласы. Енді Қарағанды қазір 9 жолдың торабы, бәріңіз білесіздер. Мына Астана мен Алматының ортасына өтетін пойыздар, немесе Алматыдан мына Қызылжарға немесе арғыра кететін пойыздардың бәрі Қарағанды үстіне өтеді. Біздер күнделікті ол билеттердің бар жоғын күнделікті тексеріп отырамыз. Мысалы, кеше боран күндері де бәріңіз білесіздер, осы солтүстік өңірде тас жолдың барлығы болмаса да, барлығына жақын жабылды. Сол кезде біздер қосымша вагондар қостып, бірде бір адам вокзалда қалып қойған жоқ. Ол тек қана Қарағанды қаласына байланысты емес, Ерейментауда, Екібастұзда, осы маңдағы қалалардың бәрінен жолаушыларды алып кеттік. Бірақ енді кейбір халықаралық пойыздар қысқартсақ та, мысалы, біз Қарағандыдан Мәскеуге баратын пойыз қысқарған жоқ, алып қалдық. Себебі сол жердің халқының студенттері бар, оқып жатқан. Ол және Астананың үстімен өтетін болғаннан кейін екі қалаға ортақ бір пойыз деп Қарағандыдан алып қалдық. Иә, ол жерде Қарағандының айналасында жұмыс жасайтын жаңағы жолаушылар пойызының бәрі біздікі деп ойлайтын шығар. Ол жерде жекеменшік тасымалдаушылар да бар. Мысалы, Астана мен Жезқазған ортасында біз жолаушылар тасымалы емес, басқа жекеменшік компания тасымалдайды. Ол Қарағандының үстімен өтеді. Сондықтан бұл транзиттік пойыздар көп болғандықтан арнайы бағыттағы Қарағандыдан арнайы шығатын пойыздар қысқарды ма? Біз жоқ, қысқарғанда қараңыз, енді біздер оның бәрін реттеп отырамыз ғой. Жолаушылар тасымалының санына байланысты. Егер мысалы Тальга жіберсек, оның бәрін міндетті түрде Қарағанды үстіне тоқтайды. Сондықтан транзит болғандықтан қарағандылықтар сол транзитпен жүре алады ғой. Сол есеппен жасалып отыр. Кейбір қосымша вагондар туралы да сұрақ туады. Қарағанды жақтан мысалы Балқаштан неге алып тастадыңдар деп. Ол енді бәрі түбінде сұранысқа келіп тіреледі мәселенің бәрі. Мысалы, кейбір пойыздарды қарап отырсақ, ішіндегі халықтың саны 35-40% аспайды. Яғни вагон жартылай бос жүреді. А керісінше басқа бір жерлерде, мысалы, Алматы мен оңтүстік өңірлердің ортасында, немесе батыс өңірлердің ортасында керісінше сұраныс көбейіп кетеді. Соған қарап отырып біз реттейміз. Жақсы, енді тағы мынандай маңызды сауал, жолаушының өзімен бірге алып жүруге рұқсат жүк мөлшері. Бұл қазір қалай реттеледі, және азаматтар мысалы Тальгаға мінген кезде, кез келген сіздердің пойыздарға мінген кезде кішкене даулы мәселелер болып жатады. Бұны енді өзіміз де темір жолға барған кезде көреміз жолаушылардан. Осының бір анық-қанығын айтып берсеңіз. Егер сұрағыңыз жаңа вокзалға қатысты болатын болса, онда үкіметтің 2014 жылы 817 қаулысы бар, соның ішінде барлығы жазылған. Не өзімен алып жүруге болады, не алып жүруге болмайды. Ол жаңағы аэропорттағы жағдай сияқты. Мысалы, біздер өзімен жарылғыш заттар, немесе улы заттар, қару жарақ деген сияқты нәрселерді алып жүруге болмайды. Ертең жаңағы қойған тексеру жүйесінің өзі соған байланысты, егер сондай алып бара жатқан жағдайда болмаса, күдікті кісілер болса, қару жарақ сияқты алып барады, олар да әрине тексереді. Бұл енді жаңағы тексеруге тағы бір айналып соқсақ, тексеру қазіргі уақытта барлық халыққа, 100% халыққа жүргізілмейді. Солай ғой. Егер де қызыл деңгей болса террорист, қызыл сары деңгей болса, онда бәріне жүргізіледі. Қазір бейбіт уақытта ол тыныш кезде жүргізілмейді. Бірақ тағы да айтып кетемін. Күдікті адамдарға ғана. Тағы да айтып кетемін. Егер вокзалдың ішінде шаруасы болмаса, вокзалды айналып өтіп перронға тіке шықса болады, онда тіпті ешкім тексермейді оларды. Тек вокзалдың ғимаратына ішіне кірсе, таблоны көремін десе, немесе кофе ішемін, күтемін десе, сол жерде, жылы жерде, онда тексеру болуы мүмкін. Тек күдікті адам деп тапса, сол жердің қауіпсіздік қызметі. Солай ғой. Ал бүкіл жаппай халыққа тексеру. Аэропорттағыдай мысалы, мінгізерде немесе ондай болмайды. Ондай болмайды. Кішкене дұрыс емес ақпарат дейсіз ғой. Себебі бізде өкінішке қарай халықтың ішінде сондай бір ақпарат бар. Бәрін ерте келу керек екен. Аэропорттағыдай самолетқа, ұшаққа мінердегідей бәрін 100% тексереді екен. Яғни бұл терістеліп отыр ғой. Жақсы, өте маңызды ақпарат бердіңіз деп ойлаймын, себебі бұны халық білуі тиіс. Тағы мынандай маңызды сауал. Қазір уақытта жаңа Тальганың кең вагондағы үлгілерін жолға қойыпсыздар. Олар қазір бүкіл Астана мен Алматыда жүріп жатыр екі бағытта. Осы жөнінде айта кетсеңіз, бұл осы себебі ол кең, және халық осы кең вагондармен жүргісі келеді. Бұл қай пойыздар, және осы кең пойызбен жүремін дейтін азаматтар оны қайдан біле алады? Кассаға барып осыған мінем десе ақпарат алуға болады ма? Иә, ол пойыздарды жіберердің алдында біздер бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа хабарлағанбыз. Қай бағытта, қандай пойыздар екен. Ол Алматы мен Шымкенттің ортасында, сосын Алматы мен Астананың ортасында жіберілген. Әзірге солай жіберіп отырмыз. Астана-Алматы. Астана-Алматы.
ол расында да кең. Себебі ол баста анау бұрын жүріп жүрген тальгаларға қарап халықтың өзінің талап сондай болатын. Мына вагондар тар дегеннен кейін барып, кейін біздер ол вагондар не Астананың түбінде шығып жатыр, мына жерде тұлпар зауытында. Ол әлдеқайда кең, ішінде адам орында көп, 80 орынға отыратын орындар бар, отырып барам деушілерге. Әрине, отыратын орындарға билеттер арзандау болады, жаңағы гранд вагон дейміз. Оның ішінде билеттер отыратын орындар да бар, Алматыға дейін. Енді бізге тағы хабарласып отырған көрермен бар екен, телефонға кезек берсек. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Я сұрағыңызды қойсаңыз болады. Сізге қоятын сұрағым, жаңа тем жолдың жолаушының президентіне, неге жол серіктерінің жалақылары аз, чекте басқаша беріледі, ал қолға қолма-қол карточкаға алынған кезде совсем басқаша аз түседі? Ондай ақпарат менде өкінішке орай жоқ. Чекте бір айлық, қолға бір айлық алады деген. Егер сіз жол серік болсаңыз, біздің маған тікелей хабарласыңыздар, менің телефоным бәріңізде бар, жол серіктерде де, халықта да. Хабарласып айтыңыз, қай мекемеде жасайсыз? Анықтамаға жетеміз әрине. Мүмкін бір түсініспеушілік бар шығар, иә. Тағы бір телефон байланыс бар. Сіз тікелей эфирдесіз, иә. Алло. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло, мен сұрағым бір уақ. Неге қазір тальга пойызынан ыстық шай бермейді? Ыстық шай дейді. Ыстық шай тальга пойызда. Ішінде ыстық нелер тұр, жаңағы су алатын диспенсерлер тұр, иә, әр вагонда тұр, оны бәріңіз білесіздер. Оның үстіне тальга пойыздарының бүкілінде барлығында да вагон ресторандар бар. Ішіңіздер ішіңіз. Енді үлкен азаматтарға, біздің ағаларымызға, әжелерімізге бұл өте маңызды, сондықтан дұрыс, өте жақсы қойылған сұрақ деп ойлаймын. Тағы мынандай маңызды сауал, жаңағы кең тальгалар Алматы мен Астанадан бөлек рейстерге шыға ма? Ол енді болашақтың еншісінде ол сұрақ, әрине жоспар бар. Қазір біздер 2020 жылға дейін 600-ге жуық вагон сатып аламыз ба деп отыр. Алғанымыздай жібере береміз әр бағытта. Демек бұл кеңейет деген сөз, иә? Жоспарда бар. Тағы бір телефонда сұрағымыз бар екен. Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қойсаңыз болады, қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен зейнеткер едім. Астанаға бару үшін билетке қандай жеңілдік бар? Жақсы. Жеңілдіктер жөнінде не деуге болады? Жеңілдік біздер былтыр әлеуметтік әртүрлі деңгейдегі кісілерге әдейі жеңілдіктер жасадық. Мысалы, зейнеткер деген құжатын көрсеткенде емес, әдейі карточкалар сатылады. Ол енді сатылғанда сатылады деген аты арзан. Соны сатып алса 30% жеңілдікпен жүреді. Тальга пойызында бірақ. Ол егер алдын ала сатып алса, тальганы білесіздер ғой, егер алдын ала сатып алсаңыз арзан, ал кететін күн сатып алсаңыз және вагон толық болуға жақындаған кезде билеттің бағасы қымбаттай береді. Ол енді біздер қолдан істеп отырған жоқ, сол әдейі сонда программа бар, авиациядан сияқты. Егер сол жаңағы карточканы сатып алып алдын ала алсаңыз, ешқандай проблема жоқ, билеттің бағасы қазіргі пойызда әлдеқайда арзан болады. Кәдімгі қарапайым пойызында арзан болады. Ал жаңағы карточка қазір сатылады ғой, бар ғой? Сатылады. Ол әрдайым? Сатылады. Ол зейнеткерлерге, ол студенттерге. Ол кассада бір 200 бен 500 теңгенің ортасында болу керек. Соны алып, мысалы көрсетсе зейнеткерлер 30% жеңілдікпен алады. Ал егер оған тағана ертерек алса, ол тіптен арзан болады. Ол әлдеқайда арзан болады. Ол тек қана зейнеткерлерге қатысты емес, ол көпбалалы аналарға да қатысты бар, ол студенттерге қатысты, ол мүгедектерге қатысты, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне аман болсын, бірақ оларға 99% жеңілдік жасап қойдық. Қазір, иә? Иә. Соғыс ардагерлеріне, иә. Онда өте жақсы бағдарлама. Мысалы, карточканы қазір халық менің ойымша аса көп біле бермейді. Жаңа карточканы көп қолданады карточкамен. Болады, иә? Әрине, көп қолданады. Енді осындай азаматтарға сол карточканы алуға, қолдануға кеңес береміз. Жақсы ақпарат, біздің сайтта бар, ол ақпараттың бәрі кіріп, ағайымыздың балалары сол интернетке кіріп қараса, бәрі жазылған. Толық алуға болады. Өте жақсы ақпарат бердіңіз деп ойлаймын. Тағы мынандай маңызды сауал, билеттердің бағасына байланысты. Қазіргі уақытта қандай саясат жүргізілуде, билеттердің бағасы осы қалыпта тұра ма, арзандай ма, әлде қымбаттай ма? Осы жөнінде айта кетсеңіз. Енді қараңыз, қарапайым пойыздарға билеттің бағасын біздер қоймаймыз, ол үкіметпен реттелетін жағдай бар. Оны
мына ұлттық экономика министрімен біздер алдын ала келісеміз, олар бәрін қарайды, есептейді. Билеттің бағасы қазір енді аса қатты қымбаттап жатыр деп айта алмаймын, себебі Ресеймен болмаса көрші мына Өзбекстанмен салыстырғанда біздің билеттеріміздің бағасы 1.5-2 есе арзан. 1.5-2 есе арзан. Осы биыл кейбір пойыздарға 7% көтердік. Кейбір пойыздарға мүлдем көтерген жоқпыз. Ол бір, екіншіден жаңа тарифке байланысты айтып кеттім. Ол жерде біздер өзіміз реттейміз билеттің бағасын. Ол әдейі программасы бар. Сол программа өзі билеттің бағасын деңгейін реттеп отырады. Егер адам көп болса, вагон іші толық болған сайын билеттің бағасы қымбаттайды. Бірақ енді әрине ертерек алған дұрыс. Алдын ала алса арзан. Енді бізде тағы хабарласып отырған көрермен бар екен, соған кезек берсек. Тікелей эфирдесіз, иә. Алло. Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен Қызылорда облысы Шиелі ауданынан хабарласып тұр едім. Өте қуаныштымыз. Осында пойызда тексеру болады дейді, соның қажеті қанша деп ойлаймын. Мысалы, кейде асығыс болады, кейде кешігіп келеміз пойызға. Пойызды тексеру? Иә, билетті тексеру пойыздың ішінде қандай қажеттілігі бар, себебі билетті тексеріп мінеміз ғой дейді, тексертіп мінеміз ғой дейді. Билет тексерудің әрине ол жаңағы вокзалдың ішіндегі сияқты, әр билет тексеретін себебі ол біздің, ол да біздің заңнаманың талабы. Пойыздың ішінде кім кетіп бара жатырғанын білуіміз керек. Себебі құдай сақтасын бір дұрыс емес жағдайлар болып қалса, онда жаңа қай жолаушы қай жерде кетіп бара жатырғанын бәрін біліп отыруымыз керек біздер. Сондықтан да енді ол 5 минуттың былайына сәл ертерек шыққан дұрыс деп ойлаймын. Билеттер міндеттері тексеріледі, ол болмаса өздеріңіз білесіздер. Қажет нәрсе. Нұрдәулет Игілікұлы, осындай келіп жан жақты ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Халық өзіне қажетті мәлімет алды деген ойдамыз. Жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт та аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық. Жолдарыңыз болсын әрдайым.